Бүгін Ақжол демократиялық партиясы кезектен тыс съезін өткізіп, өз үміткерін анықтады. Партияда өз-өзін ұсынған 6 адам бар екен. Қызу пікірталас пен көпшілік дауысы нәтижесінде саяси науқанға Дания Еспаева қатысады деген шешім қабылданды. Ақжол партиясының кезектен тыс съезіне еліміздің түкпір-түкпірінен 300-ге жуық адам жиналды. Бұл әр өңірдегі бөлімшелердің өкілдері. Күн тәртібінде жалғыз мәселе – сайлау. Яғни алдағы саяси науқанға партия ұсынатын үміткер мен партияның сайлау алды бағдарламасы нақтыланды. Еліміз тәуелсіздік жаралғаннан бері мығым мемлекетке жету үшін үлкен де күрделі кезеңнен өтті. Біз еңбекқор халқымыз бен елбасымыздың өткен жолына бүгінгі биіктен ризалықпен қараймыз. Олардың қайсарлығына тарих әлі де бағасын берер. Ал бүгінгі бағдарламамыз болашаққа арналған. Бұл бағдарламада біздің азаматтарымызды келешекте қандай сын-тегеуріндер күтіп тұрғанын, оны еңсеру жолдарын бағалауға тырыстық. Оған жету үшін Ақжол партиясы 7 қадам ұсынады. Ақжол партиясында 6 бірдей адам сайлауға қатысуға ниет танытқан. Әрқайсысы жеке-жеке мінберге көтеріліп, өз ұстанымдарын таныстырып шықты. Қойылған сұрақтарға жауап берді. Әсіресе көпшілігі елдегі әлеуметтік жағдай, зейнетақы жүйесі және ауылдардың тыныс-тіршілігіне қатысты мәселелерді көтерді. Кейін олардың пікірлері мен ұсыныстары сараланып, жасырын дауыспен сайлауға түсетін үміткер ретінде Дания Еспаева таңдалды. Меніңше әрбір адамда өзінің бір үлгі алатын адам болады ғой. Маған өзіме осы Ақтөбенің біздің қазақтың батыр қызы Әлия Малдагулова, өзі жерлес, өзі маған ұрлас Әлия Малдагулова болады. Себебі ол апамыз мына 19 жаста жұмыс өмір сүріп, өзінің атынан кейін осындай ерлік қалдырды. Сондықтан мен де өзіме ойлағанмын, қазіргі соғыс жоқ, бейбітшілік уақытта біздің Қазақстанның болашағы жарқын болу үшін мен өзім Дания Мадиқызы не істей алам деп. Сондықтан осы Қазақстан Республикасының президент үміткеріне өзімнің ұсынысымды бердім. Дания Еспаева Ақтөбе өңірінде дүниеге келген. Экономист мамандығын игеріп, банк саласында біраз қызмет етті. Құрмет орденімен марапатталған. 2016 жылдан бері парламент мәжілісінің депутаты. Айта кетейік, дәл осылай 29 сәуірге дейін еліміздегі барлық саяси партия өз үміткерлерін ұсынып үлгеруі керек. Аслан Қаженов, Ермек Кеңшібек, хабар 24.